орынсыз ағайынды өкпелетсең, өкінбес олар егер өртке кетсең, қайтсең де халық жадында қалар атың, елпін деп елдің атын ерттеп өтсең, көп сені керексіз деп кесіп тастар, сорайып көлеңкесіз көкке жетсең дейді. Өкінішке орай, өмірдің қызығына малтып, көлеңкесін түсіре алмай өмірден кетіп жатқан пенделер қаншама болады. Саты әйел болса да, атын ел ардақтайтындай, артына насихат үлгі қалдырған, өнегелі өмір қалдырған қалифа сияқты текті аналарымыздың алайым ізін жалғайтын текті келіндеріміз, өрісті ұлдарымыз, келісті келіндеріміз, қыздарымыз көп болсын деп түйіндегі болып отыр айналайын. Бұл екі ақын бір-бірімен 30 жылдан бері қарай жезде мен балдыз болып әптен сыралғы болған. Сондықтан жезде балдыздың бір әдемі айтыс шығады шығар дейміз. Ей, баста десең жырларымды ал бастайын. Шашып кетем отты жырдың алдаспанын. Наурыз тойды тойлаған ек. Бүгін көрдік ұлы тойға жалғасқанын. Ей, мәңгілікте елдеуге де шарасамыз. Ұрпағы бір емес педік марғасқанын. Бейбіт күнде тойды тойлап жүргеніміз. Арқасы ғой Нұрсұлтандай нарғасқанын. Ей, бір алла деп сөз бастайын, шақ бергесін. Әз басыма бармақтай бір бақ бергесін. Өзбекстан сәлемдерін жеткізейін. Қолтығыма қысып қана ап келгесін. Өзбек елі сәлем айтты, өз жеткізейін өздеріңе сәт келгесін. Ал ендеше балды жезде шығып отыр, тайлар құлап дәл бұл жерде ат терелесін. Ей, мына мендей ақыныңда арман бар ма, тектілердің ортасына тап келгесін. Ей, шапалақ. Кездесті ғой қырғында, ендеше бір жырлайыншы қырғында. Бұл қызды мен 15 жастан білуші едім. Ей, балалықта шалалық бір қылығында. Ақ қайыңдай мүсіні де түзеліпті. Қара шашын жауыпты ғой бұрымы да. Қызығы көп, 40 жасым құтты болсын. Енді-енді ашылады ау қылығында. Мінезіңде өзгеріп бір қалған шығар. Ашуларың тұрушы еді ау мұрынымда. Ей, 40 жастан балдызым ау шошымағын. Ұлабайда шыр бастаған қырғында. Айтпақ шығыр солабайын айтып кеткен. Қыз дегенің қылыға шар қырғында. Қырғыңа қырында бір келіп тұрған. Бұл жездеге даяр шығар құрығында. Ей, нарта өкіл, белді бұғып келіп тұрмын. Қауға салып кетуге құдығыңа. Ей, Әй, бұл балдызды шылдап көрдім, айлап көрдім. Сондықтан да маң-маң басып жайлап келдім. Кәрима мен айтсасын дегеннен соң шүбірекке жанымды байлап келдім. Сонда
қолымда дағы еркек атым бар емес пе? Айтатын бір сөздерімді сайлап келдім. Ей, нартәуекел, бұл басым бір не көрмеген, арқарлай боп үйізімді қайрап келдім, ей, ей, ей. Мұна жездем не дейді, дәмесі жүді зор екен, шүберекке түйілген шығарайым ба жаныңды, айтатын сөзі көп екен, екпіндінің еліне шапалақ деп қояды, бұны қалай жөне екен, халық өзі қол соқса жүрекке қонар демекен, сұрап алған шапалақ жұдырықпен тең екен. Алла деп сөзді бастасақ тіліміз неден жаңылар, арма деп сөзді бастасақ жырымыз лағыл ағылар. Бүгінгі мынау жиынның ел үшін үлкен мәні бар, жаңа қорғанның елінде, екпіндінің төрінде, халипадай анаға елі құрмет көрсетсе, оның да үлкен мәні бар. Жұмақ деген ананың табанының астында деген сөздің нәрі бар. Айтысқа бүгін кеп тұрған жалпағайын армысың, бойында қызу қаны бар, кәримадай қызыңның сәлемін ысты қабыл ал. Алдына шығып ел жұрттың алған біз алғыс неше рет, жырқымызын сіздерге ұсынайын кеселеп. Ақыны елдің болған соң айтайын ойды еселеп, айтысқа бірден көшейін, тартысқа бұрып төтелеп, біздерден үлгі сөз қалсын, сіздерден болса қошемет ай. Айтуынша бөкеңнің мен қырыққа келіппін, қыздың жасы 18, жыл өткен сайын сон оқтым. Сен де бөке білсеңіз, 63 пайғамбар жасы қариялыққа жорыттым. Кәрі түйедей жұтынып, түкірігіңді жұтынып, екпіндінің елінде құдай ау қайдан жолықтың. Арқармын дейді өзінше, тағыда нені бастарсың, иығыңдағы басыңды ақылың дұрыс басқарсын. Мен білетін бөрібай, жас күніңде білемін, талай-талай қораның құлпын бұзып ашқансың. Ал бүгін сенде қауқар жоқ, қораға барар ауқалы жоқ, мүжіліп біткен мүйізі сен бүгін әрі қошқарсың. Оу, қали папа, бүгін міне хатты алып тұр. Жерлестердің жүрегінде жатты алып тұр. Аман келді атамыздан ұрпақтары. Құраннан да, ұраннан да хаттанып тұр. Ей, екпіндінің маңдай алды қара қызы, бүгін таңда Алтылашқа жатты алып тұр. Ей, Қызылорда қаласының ортасынан Қали папа көшесі бір атталып тұр, ей, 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 ей. Ол тойларың ғой қызып кетер бізге кесін, ат терлетіп біз де келдік сіз де кесін. Қазақтарда аңқау қалып деп айтады, ей, астындағы атын Алтай іздегесін. Ақ көңілден айтайын ши халипаның, ұрпа
ұрпақтар бәрі де жүзге келсін ей. Сенен қазір бұндай сөзді күтпеп едім. Мен неменеге жауап таппай бүктелемін. Мен қошқар болсам егер сен тоқтысың, оған қазір көздеріңді жет керерем. Бір сөз бар ғой, қошқарларды шегіндірме. Шегіндірсең жақсылық күтпелеген ей. Ей, балдызым ау. Жалпы балдызы. Ей, балдыздар ау. Жарамайды осыларың. Неменеге жауап таппай тосыламын. Одандағы тәрбиелі тоқтықсам, бұл қошқарды қорамызға қосып алғын. Өйтіп бейдіп қораңызға керіл болсам, ендігі жылғы бейді қосылар кей. Айтпайтын сөздің дұрысын, Құдай-ау бетің құрысын. Рухани жаңғырып келіпті, осы екен сенің жұмысың. Қошқармын дейді өзінше, ой айтып маған дуалы. Қошқарды қоссаң қораға, қозыларың көбейет дейді. Сөзінің шықса жуаны, мен білетін бөрі бай, осы айтысты ағайын жыл он екі ай қуады. Үйінің бетін көрместен, үйде қалған әпкеміз үй жинап кірін жуады. Сен қаңғырып жүргенде, сен жаңғырып жүргенде, жүрген жерің Қызылорда, Шымкент, Тараз жуалы. Қаңғы бас мынау жездемнің, бала туғызам дегені, қай айтқан сөзі дуалы. Қаңғы бас сендей ағыннан, қай оңған бала туады. Ел жайлы енді айтайын, жырымды арнап өрнекпен. Халипапаның биылғы жүз жылдығы құт болсын, еліне осы кеп жеткен. Алда берген атаның ошағының отын өшірмей, анада болса ерлеткен. Апамыздың қашанда әрбірісін осында бүкіл елі үлгеткен. 37 бірдей қыздарды қара жұмыспен тәрбиелеп, сол жылдары ерлеткен. Елі үшін анамыз аянбай елге тер төккен. Ал ұрпақтары бүгінгі еске алып жатса анасын, көңіліміз болды гүл көктем. Тойыңыз тойға ұласып, халипа аты қырасып, анамызға бізде бүгін бас иіп келдік құрметпен. Бұл бөкеңнің айтайын, тағы бір сырын ағайын. Үндемей жүріп, бізге айтпай қажыға барып келіп еді, оны да еске салайын. Пайғамбар жасын көрген соң, иманды ма деп ем маңайын. Намаз оқитын шағында, деп тұр ғой бүгін балдызға, өзінше қауға салайын. Силауын қайда әубеке, иманын қайда әубеке, үйтіп барған жездеке қажылығыңа болайы. Еркелетсем жездемді, ақ бөрі екен бөрі екен. Өзбекстандан келген соң, қонақтың орны төр екен. Қошқар десем қой дейді,
бізге құшақ жайса кер, пейілі жүді кең екен. Той іздеп келген жан десем, қой іздеп келген бәлекен. Монша болды. Маған қарай сілтемесі сонша болды. Ал қайбір бала туады деп айтып қалдың. Жауаптарым құлағыңа қонса болды. Ей, ол баланың мінезінде шатағым жоқ. Түрі оның мына мендей болса болды ау. Екпіндіні күлдірдің ғой әзілменен. Қандай жақсы балды жезе әзіл деген. Ал ендеше мына елдің алдында да мен дағы бір жауап берем әзілменен. Қаржылықты айтып кеттің бір сөзіңде, ештеңе бір шықпайтындай қазір менен. Оу, қаржымын деп ұялып бір айтпай қойсам, қайда қалады тезделік бір парыз деген. Оу, Құранда да бұны теріс айтпайды ғой, екі жақсы қосылу бір парыз деген. Керек десек ауырып қалған адамдар да жазылып бір кету үшін дәріз деген. Ауым жазып жылы гараж табылғанда машинаңды кіргізу дәбіз деген. Бір-бір қайырайық. Рахмет, ақын. Бір-бір қайырақ болды. Әндемей күліп отырсам, ау жездеке ойын көп. Туғызатын балаңның түрі болды ма уайым тек. Қайбір бала туат деп, айтысты бөкен қуат деп, елге жаңа мен айттым. Мәлім онсыз да жайын тек. Айналайын ағайын, пейілің дархан кең екен. Жаңа қорған әу бастан біз үшін жанат жаннат жер екен. Демеуші болған айтысқа әулетіңнің ұрпағы артада берсін берекең. Әбділдадай атамыз ұйытқы болған осы іске кең пейілді жан екен. Немересі апамның Мұхаммед әлі осында жүк көтерген нар екен. Ал бибажардай апамыз ақ жаулықты ан екен. Әулеті өсіп өнсін деп, қызығын ұрпақ көрсін деп, осы тойға ағайын қошемет етсек жөн екен. Алталашқа ардақты, алталаштың манабы ақынды тапқан бұл мекен. Адырбек пен Жандарбек батырды тапқан бұл мекен. Бек Сұлтан мен Амантай сазгерің және бар еді, әрбір әні жыр мекен. Тектілер талай туылған, туған жерге тігілген жырменен бүгін ту мекен. Жаңа қорғанда тек қана жақсы тойлар тойласын, ақындар келсе осы елге жырменен болсын ой басым. Екпіндідегі қалың ел жүздерің нұрлы жайнасын. Ақпара бата берер аталар тұғырым биік сайласын. Ақ
ақ жаулықты аналар, немерелерің қашанда күлім қағып ойнасын.